Келер жылы Павлодар облысында 30 медициналық кешен бой көтереді. Бүгінге қажетті құжаттар әзірленіп жатыр. Денсаулық сақтау мекемелерінің құрылысына қаражат республикалық бюджеттен бөлінеді. Өздеріңізге белгілі ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту жөнінде де ұлттық жоба әзірленді. Жобаны іске асыру аясында Павлодар облысында 30 алғашқы медициналық санитарлық көмек нысандарын салу жоспарлануда. Өңірде мемлекет басшысының тапсырмасы келер жылдан бастап жүзеге асады. Павлодар облысында 30 медициналық пункт бой көтермек. Оның ішінде 3-еуі жаңадан салынады. Осы 30 медициналық объектілердің ішінде 3 ауылдық елді мекенде жаңа медициналық объектілер салынатын болады. Қалған медициналық объектілер тозған немесе жалға алынып жатқан ауылдық елді мекендерде салынатын болады. Біздің осы Павлодар облысында ауылдық елді мекендерде мүлде жоқ деген медициналық пункттер, ондай ауылдық мекендер жоқ. Себебі денсаулық сақтаудың министрдің бұйрығы бар. Сол бұйрыққа сәйкес, егер де мысалы ауылдық елді мекенде медициналық объект болмаса, ол жақын орналасқан нормативке сәйкес медициналық объектіле халық жүгіне алады. Шалғай жатқан ауыл тұрғындары сапалы медициналық көмекпен қамтылу керек. Қазіргі уақытта барлық медициналық кешенің жобалық сметалық құжаты әзірленіп жатыр. Республикалық бюджет есебінен 30 медициналық объектілердің ішінде 2 дәрігерлік амбулатория, 23 медициналық пункт және 5 фельдшерлік акушерлік пункт салынады. Дәрігерлік амбулаториялы және фельдшерлік акушерлік пункт, медициналық пункт ауылдық елді мекенде тұрып жатқан халық санына байланысты ашылады. Нормативке сәйкес медициналық пункт үшін кемінде 50-ден 500-ге дейін, фельдшерлік акушерлік пункт үшін 500-ден 800-ге дейін, яғни 800-ден жоғары бұл дәрігерлік амбулаторияның салуына тиістігін көрсетеді. Аймақта кадр мәселесі де өзекті. Өңірде 211 дәрігер жетіспейді. Оның ішінде Павлодар қаласына 101 маман, аудандарға 66 ақ халатты қажет. Әсіресе кардиолог, педиатр, невропатолог, хирург, гинеколог дәрігерлері тапшы. Әйгерім Тоқпанқызы, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.